Армысыздар, әр аптаның 5 күні 5 минут уақытыңызды бөліп, Астана жаңалықтарымен таныс болыңыздар. Күндізбеді 1-ші қараша, көзді ашып жұмғанша, күз мезгілінің соңғы айына да кеп жетті. Бағдарламамыздың бүгінгі санында. Автобус жедел алдын алу шарасы нен анықтады? Қоғамдық көліктердің қалақуалы қандай? Жол көлік оқиғалары ненің салдарынан болады? Осы және өзге де ақпараттар арнамыздан алыстамаңыздар. Соңғы кезде қоғамдық көліктердің қатысуымен орын алатын жол көлік оқиғалары жиілеп кетті. Жолдағы апаттық жағдайлардың алдын алу, олардың санын азайту және қауіпсіз жол қозғалысы үшін арнайы тексеру жұмыстары жүргізілді. Таңмен таласа жолға шығатын автобус жүргізушілері мен кондукторлардан бөлек арнамыздың тілшілері мен жол полициялары автотұраққа бет алды. Жаңа күн басталысымен бірі оқуға, бірі жұмысқа асығатын қала тұрғындарын тасымалдайтын қоғамдық көліктер жолға шықпай тұрып тексерілді. Күнделікті осылай тексеріледі бізді. Медик, механик өтеміз, машинан тексерілді, диспетчер КЛС-тен техминимум алғамыз, техминимум оқып алғамыз, со техминимум тексерілді күніге. Кондуктор екеміз өтеміз күніге, каждый день осындай жұмысымыз. 6:28 вокзалдан бастайым, 10:22 бітем. Бірінші график күні вокзалдан, синдикатының екеуінің ортасында жүрем. Ешқандай не жоқ, жауап жоқ. Бұл жүргізушілер үшін күтпеген жағдай дей алмаймыз, себебі құжаттың ретсіз болуы мүмкін бе? Алайда автобус жедел алдын алу іс-шарасының алғашқы күнінен ақ жүргізушілерге айыппұл салынды. Автобус жедел алдын алу іс-шарасының алғашқы күнінде елордалық жол полицейлері ұдайы жолаушылар тасымалымен айналысатын жүргізушілердің жол қозғалысы ережелерін бұзудың 100-ден астам оқиғасын тіркеді. Көлік құралдарының техникалық жағдайына жауапты 5 лауазымды тұлғаға қатысты әкімшілік құқық бұзу шылықтар жөніндегі істер өндіріске алынды. Осы жедел шара жүргізу кезінің бірінші күнде 100-ге тарта автобус жүргіншілерінің әкімшілік құқық бұзушылықтары анықталып, оларға әкімшілік хаттама толтырылды. Және де автобустардың техникалық жағдайына байланысты 5 уәкілеттік тұлғаға, 5 қызметтік тұлғаға әкімшілік хаттама жазылды. Жол полициясы қызметкерлері хабарлағандай, жыл басынан бері қоғамдық көліктің қатысуымен 33 жол көлік оқиғасы орын алған. Соның ішінде 22 факт автобус жүргізушілерінің кінәсінен болған. Салдарынан бір адам қаза тауып, 24-ті түрлі дәрежедегі дене жарақаттарын алды. Жазмыш дерсіз дегенмен сақтықта қорлық жоқ. Мас па, мас емес пе соны? Шаршап тұр ма, біздің да нелер, жүргізушілер, оның бәрі осы жерде тексеріледі. Тонометр, тонометрмен давлениесін өлшейміз, пульстарын өлшейміз. Соның кейін жағдайы кел жақсы болса, біз оларды рейске шығарамыз. Орталық көшелердің бойымен өзірі жарысатын автобустарды да көріп қалатынымыз бар. Құдды адам емес, шөмелей тасып бара жатқан жүк көліктері секілді көрінеді кейде. Жылдамдық артырудан бөлек, қарсы жолға шығып кететін, көлік тізгіндеп келе жатып, ұялы телефонмен сөйлесетін жүргізушілерге қатысты жол полициясы тиісті шараларды қабылдап жүр. Қоғамдық көліктердің белгілі бір графикпен жүретінін ескерсек, көлік кептелісі салдарынан белгілі уақыттан кешігетін жағдайлар да жоқ емес. Бірақ оған бола жылдамдық арттырмаған жөн, себебі сізді де автобустағы жолаушыны да үйде күтетіндер бар деп ескертеді жол сақшылары. Жұмысымның негізгі міндеті GPS навигация. Оны автобусты бақылайтын, қарап отыратын адам. Автобус паркі үнемі техникалық бақылауда. Бұл паркте 77 автобус жұмыс істейді. Жүргізушілеріміз әр бейсенбі тексерістен өтеді. Біліктіліктері жетпей жатқандары болса, қайта оқудан өткіземіз. Жолға шықпас бұрын таңда және жұмыс күнінің соңында техникаларды тексерістен өткіземіз. Аталмыш шаралар жылына бірнеше мәрте ұйымдастырылады. Қатаң ескертпелер, айыппұлдар, әкімшілік жазалауға дейін баратыны да жасырын емес. Дегенмен жол көлік оқиғаларының саны одан азаяр емес. Жол көлік оқиғаларының 90%-ына жүргізушілер кінәлі дейді мамандар. Өмірімізге немқұрайлы қарамайық. Осымен бағдарламамыз аяқталды. Демалыс күндеріңіз жайлы өтсін. Эфирде жүздескенше.